Ал Ақтауда оқу жаттығу кезінде парашюті толық ашылмай ауыр жарақат алып артынша қайтыс болған әскери қызметкер Мұратжан Төрегелдінің ісіне қатысты екі адам 3 жылға бас бостандығынан айырылды. 30-153 әскери бөлімнің парашютпен материалды техникалық қамтамасыз ету қоймасының бастығы Сәкен Қамалов пен әуе қорғаныс күштері әскери институтындағы авиациялық оқу орталығының парашютпен десанттау қызметінің бастығы Сергей Кириченконы айыпты деп танылды. Сот кезінде Камаловтың парашюті қате оранғаны, ал Кириченконың оны дұрыс тексермегені дәлелденген.